Баршаға сәлем. Дәл осындай бір порциялық бенто торттан менімен бірге жасап көріңіздер. Негізі шынында да өте керемет дәмді торт болады екен. Бұл тортты негізі өзінің арнайы қорапшасына салып ұсынған кезде кішкентай ложкамен свеча қосып беретін болған. Яғни бұл туған күндерге, құттықтауларға арналған керемет торт деп айтар едім. Қыздар, бірге жасап көрейік. Ең алдымен құрғақ заттарды дайындап аламыз. Ол үшін бізге ұнды електен өткізіп алу керек. Үстінен какао қосатын боламыз. Барлық заттың мөлшерімен описание қалдырамын. Какаоны да міндетті түрде електен өткізіңіздер. Үстіне разрыхлитель қосамыз. Осының барлығын тазалап електен өткізіп, кішкене араластырып бір шетке қойып қойсақ болады. Кейіннен басқа бір ыдысымызға кәдімгі сүт құямыз. Піскен сүтті құйып, үстінен шоколад саламыз және де бөлме температурасында тұрған сары майды саламыз. Осыларды енді кішкене сары май ерігенше газге қоямыз, ешқандай да қайнатпаймыз, қыздар. Кейіннен басқа құрғақ ыдысымызға жұмыртқаны салып миксерлеп алатын боламыз. Кішкене көпіргеннен кейін шекер саламыз. Шекерді барлығын бірден салып жіберуге болмайды, аз-аздан сала отырып араластырамыз. Шекердің барлығын салып болғаннан кейін де әбден араластырамыз, көпіп, барынша көпіршік болып ағарғанша, осылай аппақ болғанша араластырып, үстінен жаңа құрғақ заттарымызды салатын боламыз. Барлығын бірден емес, аз-аздан сала отырып, лопаткамен төменнен жоғарыға қарай араластыра отырып салатын боламыз. Қыздар, дәл осы видеода көрсетілгендей етіп араластырыңыздар. Кейіннен біздің массамыз осындай болып кішкене қоюлау болады. Енді жаңағы жылы болып тұрған сүтімізді, еріген массаларымызды үстіне құятын боламыз. Жылы болу керек, қатты ыстық болмау керек, қыздар. Қатты ыстып жібермейміз. Осыны қосып, енді осыны да жақсылап тез-тез араластырып аламыз. Бізде массамыз дайын. Қызып тұрған печкада 200 градуста 15-20 минут, даже 10 минутта пісіп қалады, қыздар. Піскеннен кейін таза суытып осылай бөліп аламыз. 12 немесе 14 сантиметрлікпен бөлу керек, қыздар. Негізі біреулер 8 сантиметрлікпен де жасай береді, қыздар. Ол өз еріктеріңізге. Енді крем дайындаймыз. Ол үшін бізге творожный сыр мен сахарный пудраны жақсылап араластырып алу керек. Одан кейін барып үстіне сливки қосатын боламыз. Сливкиді мұздай болып тұру керек. Негізі араластыратын ыдыстарыңызда барлығы мұздай болса керемет болады, қыздар. Осыны жақсылап араластырып алған кейін креміміз осы видеода көрсетілгендей қоюлықта болса болды, дайын болады, қыздар. Қыздар, міндетті түрде арнама жазылып алыңыздар. Менің арнамда керемет рецепттер, неше түрлі оңай торттардың рецепттері болады. Міндетті түрде колокольчикті басып алып, менімен әрқашанда бірге болыңыздар, қыздар. Енді тортты жинай берсек болады. Бізде кремімізді арнайы мешокқа салып алдым. Мен сіздер салмасаңыздар да болады, бірақ мешокқа салып алсаңыздар жұмыс істеу өте оңай. Дәл осылай бір слой крем жағамыз да үстіне турлап жіберіп, үстіне тағы шетіне осылай жасап шығып, ортасына банан салдық. Негізі әртүрлі малина немесе клубника салуға болады, немесе олардың вареньесінде қоюлау вареньесін салуға да болады, қыздар. Мен бананмен жасадым. Крем-чиз бен банан негізі өте керемет үйлеседі. Негізі 2 слой немесе 3 слой коржбенде жасай берсеңіздер болады. Мен біреуін 2 слой, біреуін 3 слой қылып жасадым, қыздар. Ал сыртын сәндеу өте оңай. Қалған кремдермен просто сәндей саласыздар. Арнайы насаткалармен гүл істей салсаңыздар да болады. Негізгі бенто торттардың барлығының сәндеуі солай болып шыққан, қыздар. Міндетті түрде жасап көреміз. Барлық адамның қолынан келеді бұл тортты жасау. Дәл осы порциядан сіздер 4-еу немесе 5-еу торт шығара аласыздар, қыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Арнама әлі де жазылмаған болсаңыз, міндетті түрде жазылып алыңыздар. Әрбір видеоларыма шыққан видеоларымда лайк басып, комментарий жазып тұрсаңыздар, сіздерге қуанышты боларым. Және де қазақша каналдың дамуына үлес қосқан боласыздар, қыздар. Рахмет.